Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бала күнімнен үйдегі ең ерке, ең еркін қыз болып өстім. Өйткені екі әпкем атам мен әжемнің көз қуанышы, ал мен әкем мен анамның сүйіктісі едім. Әжемнің мінезі қатал, айтқанымнан қайтпайтын жан болатын. Анамды жақтыра қоймайтын, ұл тумадың деп, кейде анамды кінәлап жататын. Сонда атам шыдамай, келінден не шатағың бар, ұлды да қызды да беретін бір Алла. Сенің осындай пейіліңе ұл бермей жүр деп анамды қорғап шыға келетін. Әжем де қалыспай, тайтары, менен қандай арамдық көрдің, менің пейіліме күмән келтіретіндей не істедім деп ашуланып қалатын. Ол кезде бала болсам да, осы сөздердің астарында бір мұң, бір өкініш жатқанын сезетінмін. Анам үнсіз қалатын. Әкем анамды жұбатқысы келгендей қолынан ұстап, жылы жымиып қарайтын. Бірақ анам ешқандай шағымданған емес, ешқашан ашуын көрсеткен емес. Кейін есейе келе түсіндім. Анам нағыз сабыр мен төзімнің, мейірім мен адалдықтың үлгісі екен. Ол ешкімге қарсы сөйлемеді, ешкімге шағынданбады. Бірақ бізді мейірімге, тәрбиенің асылына бөлеп өсірді. Менің әкем ең адал, ең намысшыл адам. Ол ешқашан дауыс көтеріп сөйлемейтін, бірақ қас-қабағымен ақ бәрін орнына қоя алатын. Сол сабырлы қалпы, әділдігі мен мейірімі үшін мен оны ерекше жақсы көрдім. Мен 10 жасқа толғанда өмірімдегі ең ауыр күндер басталды. Анам жол апатынан қаза тапты. Әлемім қаңырап бос қалғандай болды. Сол кезде мені жұбатқан, жаныма демеу болған әкем еді. Ол маған жылама деді. Бірақ өзі түнде көз ілмей терезе алдында үнсіз отыратын. Анамның 40 өткен соң әкем мен туыстары әкемді екінші рет үйленуге үгіттеді. Балам, жалғыздық қиын, қызыңа да қамқор болатын адам керек деп ақыл қосты олар. Бірақ әкем бәрін байыппен тыңдап болып, жай ғана қызымды жылатқым келмейді деді де бұл әңгімені осымен жапты. Әке ғана емес, ана да бола білді. Қайғыдан қажып, әлсіздік танытқан кезімде де мені қолдап, өмірге қайта бейімдеген сол кісі еді. Әкемнің мейіріміне, маған деген сүйіспеншілігіне қарап, мен бұл дүниеде шынайы махаббаттың бар екеніне сендім. Әкемнің құшағында 15 жасқа дейін жаттым. Әжем түгімді қоймай сөйлеп жүретін. Есім кіріп бойжеткен шақта бөлек жату керектігін түсініп жүрдім. Сонда да әкемді қимай іштей жылағым келетін. Солай амалсыз әжемнің бөлмесіне көштім. Көп ұзамай әжем екінші рет үйлендірді. Бірақ бұл іске мен де араластым. Әкемді қанша жақсы көрсем де, қасында мәңгі болмайтынымды білдім. Үлкен әпкем тұрмысқа шығып кеткенде мен де есейдім. Мен де болашақта осылай ұядан ұшады екенмін деп ішімнен жылап жүрдім. Әжем де күнде лекция оқитын. Әкеңді өлтірмесең, отбасы құруға көндір. Ертең сен де бір үйдің келіні болып кетесің. Мен де атадан қашанға бұл өмірді жүреді дейсің. Ажал келсе бұл өмірден кетеміз. Сонда әкең жалғыз қалып қояды ғой деп әжем орамалының ұшымен көз жасын сүртті. Осыдан кейін ұзақ ойланып, әжемдікі дұрыс деп, әкеме өзім отбасы құруына кедергі болмайтынымды, тағы да бақытты болуына тілектес екенімді жеткіздім. Сол бір сөзімнен соң әкем баласы бар өзінен кіші әйелмен бас қосты. Өгей анам барынша жақсы болды десе де іштей әкемді қатты қызғанып жүрдім. Ешкімге көрсетпей жылап та алатынмын. Сөйтіп жүріп мектепті бітіріп оқуға түстім. Екінші әпкем де өз теңін тауып тұрмысқа шығып үлгерді. Әпкемнің тойында бір жігітпен кездейсоқ танысып қалдым. Алғаш рет ол жігітті ұнатып қалған бейбақ едім. Ол жігітті ізімнен қалмай мен туралы барлығын біліп алған. Оқып жатқан оқуыма келіп, гүлі мен шоколадын ұсынып жүрді. Ол жігіт жездемнің бөлесі екен. Солай біздер 4 жыл қыз жігіт болып жүрдік. Бірде тату, бірде ұрсып, енді кездеспейтіндей боламыз. Бірақ махаббат деген нәзік сезім біздерді қайта қосатын. Мен одан қанша рет кеткім келсе де, қайта кешіріп жүріп кететінбіз. Ол мені қызғаншытса, шашымнан сүйреп ұрып тастайтын. Сонда ақмақ басым соған көндім. Нұртай ұрып соған кешірім сұрап тізерлеп жылайтын. Сол үшін бекен, әлде шын сүйдім бекен, әйтеуір кешіре салатынмын. Сондай мінезін біле тұра дипломымды ала сала тұрмысқа шығып кеттім. Ізімнен қанша жігіт жүгірсе де тек Нұртайды ғана көретінмін. Онсыз өмір сүру мүмкін емес сияқты.
Әпкем мені алып қашып кеткенде ізімнен қуып келді. Оңашада сөйлесеміз деп есікті жауып алып, сенің есің дұрыс па? Жездеңнің бөлесі екенін біліп тұрып менен неге сұрамадың? Бұл нашар отбасы. Нұртай сені бақытты қылмайтын біреу, ішетін мен шегетіні бар деп естіп жүрмін. Жүр қайтамыз, орамалыңды шеш деп мені ол үйден алып кеткісі келді. Ал мен кеткім келмеді. Әпкемнің айтқандарының барлығын жалған көрдім. Жоқ, мен кетпеймін. Нұртаймен 4 жыл жүрдік. Қайтпаймын. Есік көрген қыз атанғым келмеді деп шықпай қойдым. Әпкем ашуланып, жақсы, қалсаң қал, бірақ ертеңгі күні сорың ағып үйге барушы болма. Ата-әжеңді, әкеңді жерге қаратушы болма. Бақытты бол деп бөлмеден шығып кетті. Тойдан-ақ белгілі болды нашар отбасы екенін. Өгей анама ештеңе тақпады. Құдағай деп те сыйламады. Әйтеуір әжеме деп күміс білезік берген есімде. Менің туыстарым көбі ренжіп қалғанын кейіннен естідім. Бірақ әкем бәріне қарсы келіп, қызым жыламай бақытты болса болды. Қалың малды қалай әкелсе де шүберек матаға бола ешкімнің берекесін алмаңдар деп тыйып тастаған. Тойда жайылған дастарханда, құда жолға жайылған дастархандай болды. Анау айтқандай жейтін ештеңесі жоқ. Әр жерге шоқитып арзан кәмпитті себелеп қойған. Әпкемнің тойындағыдай жайған дастархан болмады. Мен де ренжідім. Сол ренішімді Нұртайға ішіме сыймай айтып едім. Шашымнан сүйреп ұрып тастады. Келін болып түскеніме бір күн болмай таяқ жедім. Содан қатты өкініп едім. Бір апта бөлмеден шыға алмадым. Шығайын десем бетім ісіп, көзім көгеріп кеткен. Енемде өтірік айтудың қас шебер екен. Келген адамдарға келін ұшынып ауырып қалып бөлмесінен шыға алмай ауырып жатыр деп сендіріп қойды. Қонақтар кеткесін, әй сорлы, келмей-ақ таяқ жедің. Тілің ұзын болғасын таяқ жегесің да. Бұл үйде келін деген мылқау, соғыр болу керек деп ақыл айтқаны есіме түссе, өзімді жек көріп кетемін. Ауылдан жұмыс болмай қалаға Нартай екеуміз бөлек шықтық. Пәтер жалдап тұрып жаттық. Бірде әпкем келіп, әкем беріп жіберген соғымды тастап кетті. Әкемді есіме алып көңілім босап кетті. Нұртайға қанша жалынсам да төркінге бармайтын. Менің төркінімді жау көретін. Білмеймін, ешқандай зиян көрмесе де, күйеу бала болып әкем отырған шаңыраққа аяқ баспады. Арада 3 жыл өтті. Нұртай екеуміз арамыз суып кеткендей. Ол мені себепсіз ұрып соғуын қоймады. 2 рет түсік тастадым. Бәрін тастап әкемді сағынып ауылға тартып кеттім. Әкем қатты жүдеп кеткен кезім. Әкем мені көріп бір жылап алды. Оларға қайтып келгенімді айта алмадым. Әжем де сол кезде төсек тартып жатыр екен. Әжемнің халін сұрап барған адамдай болып 2 күннен соң қалаға қайтып бардым. 2 күн жоғалып кеткенім үшін күйеуімнен әбден таяқ жеп ауруханадан бір-ақ шықтым. Нұртай қолымды сындырып басымды жарды. Сондағысы менің көзіме шөп салып, мен оның көзіне шөп салыппын. Ауылға әжеме бардым десем де сенбеді. Сен салдағы 2 күн бойы бір еркектің астына жатып келдің деп көздері қызарып әбден ұрған еді. Сөйтсем шегіп алған екен сорлы. Мен оны білмей келіппін. Ашуланса көздері қызарып өзіне ұқсамай кететін еді. Ауруханада ұзақ жаттым. Кіші әпкем естіген ғой менің жағдайымды. Өйткені есімді жимай ұзақ жаттым. Әкеме амалсыз хабар берген екен. Әкем байғұс маған қарай жүгіріпті. Халімді көріп, қос қолымен басын ұстап жылапты. Өзіне келген соң, әлгі иттің баласы қайда деп күйеу баласын іздепті. Ол мал мені ұрып соғып ауылына қашып кеткен. Мені тек көршілер құтқарып қалды. Әкемнің ашуын баса алмай, күйеу баласын іздеп қуып жүріп қолын сындырыпты. Қалтасына тыққан пышақпен әкем Нартайдың қолын жарақаттап сындырыпты. Енді қызымды ұра алмайсың деп Нұртайды аңдап жүріп, қан жоса қылып, бәрі мен үшін еді. Мені өлімші етіп сабаған Нұртайға сот жоқ. Ал байғұс әкем қызы үшін барған қадамға сот болды. Қасақана кісі өлтіруге бағытталған қылмыс деп әкемді 8 жылға соттап жіберді. Кешірші әкешім, мен сорлы қызыңды кешірші. Осы бір оқиғадан соң туыстарым менен сырт айналды. Әпкелерім мені жек көреді. Өгей анам мені өз үйіне кіргізбей қуып шықты. Әжем мен атам төсек тартып жатып қалды. 5 жыл өтті. Әкем әлі де түрмеде. Мен ажырасып кеттім. Әр демалысымда әкеме барып тұрамын. Мені тек қана әкем ғана жақсы көреді. Әкеме Алла ұзақ ғұмыр берсе екен. Әңгіменің соңы. Арнама тіркеліп, маған қолдау көрсетіп кетіңіздер.